Ассалаумағалейкум достар. Егерде маған айыппұл келсе не істеймін? Айыппұл жаңағы жылдамдық өлшейтін 60-тан асырмау керек. 60-тан асырсаң жаңағы айыппұл келеді. Мен өзім жалпы жылдамдық өлшейтін камералардың қай жерде бар екен барлығын білем, және де 60-тан асырмаймын. Егерде мен 50-мен келатып ол жаңағы маған айыппұл келетін болса, біріншіден жаңағы камералар, барлық камераны бақылап отқан жерге барып, о жерден бұл тексерістен өткен ба ол? Жаңағы ровно 60-пен келеді, ол 60 не алама, ол тексерістен өткен ба, өтпеген ба, соны барып көретін боламыз. Және де бір бума қағаз. Мен көрдім андай машинаның сурет номерін неғылып, жаңағы жазылған, біреуге келгеннен бір танысыма соны көрдім. Жаңағы 60-пен, 70-пен жүрдің, осындай 60-пен жүретін жерде де біз айыппұлдар салынған оған. Сонымен біріншіден сол жерге барып, жылдамдықты точный көрсетіп тұрма, соны көретін боламыз. Біріншіден соны көретін боламыз. Екіншіден жаңағы бақылап отқан қағаз маған видеосын сұраймын мен. Видеосы, ол қағазға фото не ала береді. Мен өткен туралы, қанша мен неге дейін түсірілген, соның бәрін видеосын негізі сақтау керек олар. Ол қағаз менде шығара аламайды, біреудің машинасын қойып, астына 60-тан асырын деп. Сондықтан ол бір бума қағазға сену мүмкін емес нәрсе, оның видеосын көру керек негізі. Жылдамды айыппұл келген жағдайдағы. Сосын мен Қайрат Дәлібековке өтініш жазған болатынмын. Сол камералар тұрған жерді өз көзіммен көргім келеді. Қайсы қандай жұмыс атқарып атқанын жаңағы көрем деп өтініш жазған болатынмын. Ол өкінішке орай маған поштадан хат келді. Жаңағы ол жерді көре алмайсыз деген облыстық департаменттен сондай қағаз келді. Жаңағы көре алмайсыз. Ал егерде маған жаңа айыппұл келген жағда келетін болса, мен өзім барлық жерді білем, мен о жерден 60-тан асырмаймын да даже. Жай жүремін. Сондықтан лаж болса айыппұл келген кезде барып видеосын талап ету керек. Бұл жаңа бір бума қағазға мен сенбеймін, фотоға деп барып өзім өткенін, ненің. Ол енді білмеймін, олардың несі тексерістен өткен ба, точный көрсете ма. Мысалы мен 40-пен келатып, ол 50-ді көрсету мүмкін оның несі, радары. Сондықтан солай достар, лаж болса жылдамдықты асырмай жүріңдер.